Саламатсыздар ма? Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге жаңа жылдық мандариннің жасалу жолын көрсетемін. Оңай, дәмді жасалу жолы осындай болып шығады мандариндерім. Жаңа жылда мандаринсіз болмайды. Соған жасап үйреніңіздер. Міне осындай болып шығады мандариндерім. Ішінде арасы осындай болып шығады. Енді осының жасалу жолын көрсетемін сіздерге. Менің жасаған мандариндерім. Оған керекті заттарым: 4 қана зат: картоп, морков, ірімшік, жұмыртқа. Әуелі картопымызды пісіріп алдым. Картопымды, морковымды, жұмыртқамды үшеуін ашып, дайындап пісіріп алдым. Енді осыны өткіземіз. Әуелі картопымызды өткіземіз. Сәбізімізді уақ өткіштен өткізіп аламыз. Уақайы жақсы, өте уақайы. Осындай қылып өткізіп аламыз. Кішкентай уақынан. Мен үштіп бәрін дайындап аламын әуелі. Енді ірімшігімізді өткіземіз үлкенінен. Барлығын өткіштен өткізіп аламыз, керек заттарымыздың барлығын. Ыдысымызға салып аламыз оны да. Енді жұмыртқамызды өткізіп аламыз осы үлкенінен. Үйдегі бар затпен дайындайдым. Жұмыртқамды өткізіп болдым. Енді осылардың бәрін біріктіріп, майонезбен араластырып аламыз. Мынау бана өткізген картопым. Осыған енді сәбізіміз, жұмыртқамызды өткізген, ірімшігімізді өткізген, чөркіден өткізген. Осыларымызды бәрін араластырып аламыз. Татымына қарай бұрыш саламыз. Мен уақ қара бұрыш салдым. Енді осыны әбден араластырып аламыз. Майонезімізді құямыз. Сосын тағы араластырып аламыз. Әбден барлығы бірігу керек. Енді осыған татымына қарай тұзын саламыз. Менде кептірілген ас көк, соны да салдым. Жазда кептіріп алған ас көгім. Оны да салып бәрін әбден араластырамыз. Енді осыны қолымыздың дөңгелектеп жасаймыз.
Осылай барлығын жасап аламыз дөңгелек қылдырып. Мен 5 дөңгелегін жасап алдым. Жаңа жылда дастарханның сәнін келтіретін мандарин. Міне 5-еуін жасап болдым. Енді банағы өткізіп алған сәбізімізді салафанды осылай жайып аламыз. Оның бетіне банағы морковты тегістеп жайып шығамыз. Жаңа өткіштен уағынан өткен морков сәбізі. Осылай бір келке етіп жайып аламыз. Енді осыған жасаған жаңағы дөңгелегімізді саламыз ортасына. Сосын салафанымызды буып дөңгелектіп аламыз. Екіншісін жасап жатырмын. Осылай жасап аласыздар салафан. Сонда тегіс болып шығады. Енді екіншісін дөңгелегін ортасына саламыз тағы да. Енді осыны буып аламыз. Дөңгелетіп. Осындай қылып дөңгелектіп аламыз әбден. Формасына келтіріп. Енді осылай ашамыз. Қалған жеріне қолымызбен жағып жібереміз. Қолымызға ұстап тағы да дөңгелетіп аламыз. Формасына келтіріп. Міне менің мандариндерім жасап жатқан. Осылай дайындап аламыз сәбізімізді. Тағы да жасалу жолын көрсетіп жатырмын. Осылай дөңгелетіп аламыз. Формасына келтіріп. Салафанға салып. Алдым. Қолымыздың көмегімізбен қалғанын жасап жібереміз. Тағы да дөңгелетіп аламыз. Мынандай болып мандарин шығады. Міне жасалған мандариндері. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Жақсы, дәмді. Дастарханның сәнін келтіреді. Жаңа жылсыз мандарин болмайды. Осылай мен мандариндерімді жасап алдым. Ортасы осындай болып шығады. Дайын болған мандариндерім. Менің каналыма тіркелмесеңіздер тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Рахмет баршаға, сау болыңыздар. Жаңа жыл жақсы өтсін.